Кеше ғана елімізде байланыс және ақпарат қызметкерлері күні атап өтілді. Бұл қоғам мен әр жауапкершілігін арқалаған мамандық иелерінің еңбегі ескерілетін күн. Журналистердің кәсіби мерекесінде тілшіміз Жадыра Жалдыбаева да арнайы марапатқа ие болды. Сұхбат алу, мәтін жазу, дыбыстау және монтаж. Бұл ақпарат майданында жүрген журналистің күнделікті жұмысы. Күні кеше ғана көрерменге сапалы да құнды материал жеткізу үшін аянбай тер төгіп жүрген журналистердің кәсіби мерекесі тойланды. Осыған орай әріптесіміз Жадыра Жалдыбаева ұлттық ұлан оңтүстік өңірлік қолбасшылығының арнайы марапатына ие болды. Рахмет айта отырып, осы грамотаны табыстауға. Құрметті әріптестер, бүгінгі журналистердің төл мерекесі күні мына Хит ТВ телеарнасына бас сұғып отырмыз. Бұндағы мақсатымыз журналистер әріптестерімізді шын көңілімізден мерекесімен құттықтап келіп отырмыз арнайы. Жадыра Жалдыбаеваның ұлттық ұланның қызметтік жауынгерлік бейнесін көрсетіп, қырағылығы мен көзге түскен әскерлердің өмірін бейнелейтін бірнеше сюжеттері экранға жол тартқан. Сапалы материал жасау үшін журналист қыстың қақаған аязына да төзіп, ел тыныштығын күзетіп жүрген жауынгерлердің беделін көтеруге үлкен үлесін қосты. Азаматтық парызын адал атқарып жүрген сарбаздардың өмірін көрсету кәсіби міндетім, дейді тілші. Қандай да бір салада жеңіске жету үшін ең бастысы ол ерен еңбек керек деп ойлаймын. Шынымен де ата-анамның өзі кішкентай кезімнен солай деп тәрбиелеген. Сондықтан да ұлттық ұланның күнделікті өмірінен ақпарат жеткізу мен үшін бір жағынан қызықты да болды, ал екінші жағынан осының барлығын шыдап, халыққа, көрермендерге толыққанды ақпарат жеткізуге тырыстым. Тілшілік тіршіліктің суығы мен ыстығына да төзіп, аянбай тер төгіп жүрген әріптесімізге шығармашылық шабыт тілейміз. Эльмира Оралбаева, Руслан Хасанов, хедлайнер.